үйіңізге яқшылық эфирде Қараша Шеркеш өкімет телерадио компаниядың нобай бөлігі береміз соңғы хабарларды. Правительство үйінде халық үйінің 48-ші кезулі сессиясы озды. Депутатлар адем праваларын сақлау уполномочийдің ел бойында еткен құлығы бойынша тамамларын тыңладылар. Мобилизацияланғандардың әйелдерін социал яқтан демеулеу бойынша сөз көтерділер. Күн осығында 30-дан артық сораулар. Яшаушыларға юристлік ярдамды тегін ету, муниципал органларына сайлауларды озғару. Сонымен біргесіне халық үйінің депутатлары түрлі законопроектілерді бекіттілер. Айрым аскер операциядың басынан алып, Қарашай Шеркеш Республикасында бізім аскершілерді демеулеу бойынша әрекет бірде тынмайды. Яшаушылар, түрлі предприятиелер мен организациялар ортақ іске өз үлістерін кіргістеділер. Сонда әлде бізім телерадиокомпанияда шет қалмады республикадың яшаушылары ем бізікілер үшін деген көптің ағзаларыман біргелес кезулі гуманитарлық ярдамды еділар ем көлік алып берділер. Бұйыл бізім телерадиокомпанияның құлықшылары СВО зонасынан дейін барып қайттылар. Бізікілер үшін деген күптің ағзалары СВО әскершілеріне мұнан алдында баленші гуманитарлық юклерді ұзатқан. Гуманитарлық ярдам тұп турадан бізім әскершілерге еверіледі. Көбісінші юклер әскершілердің керексінулеріне көре иылады. Бұйыл әскер медиклердің тілегі мен Нива көлігі алынған. Автоколлекті алмаға икон көмекті КПРФ партиядың ерлі етекшісі Кемал Бүддаев еткен. Сондай болып, әскершілердің сағынуларының арасында соқта, айран, хышын, пыслақлар, сулар. Гуманитарлық юклерді бізікілер үшін деген күптің етекшісі Асхат Айсандыров, көлікті айдаушы Шахерзады Салпагарова, Қарашай Шеркеш өкімет телерадиокомпаниядың құлықшысы Лилия Шоштаева алып бардылар. Ем, мене елшілер ел аладылар. Түрлі мажаларды импостларды өтеділер. Юықлаған сайын көз алдыңда бұзылынған қалалар. Бұйырлерде ақыр заман ақында кино соқпа болады. Шашылған меканлар, бұзылған көліклер, күйік есілер. Алыста яңы құрылған шарлақлы үйлер. Ел шыққанлар Бердянсктегі госпитальге етеділер. Мұнда бізім әскер медиклер әрекетлейділер. Медсанчестің етекшісіне бірінші сұрау, әскершілерді емлеу қайдай әлде озады, дарманлармен етіспе өлкілер болам? Все здесь хватает, помимо обеспечения с Министерства обороны, еще гуманитарная помощь есть в плане медикаментов. Вот. Это наш первичный этап. Мы здесь в первую очередь осматриваем пациентов, потом распределяем хирургических пациентов, терапевтических. Неврологических всякие бывают, и урологических тоже. Если что-то мы тут не справляемся, то мы их переводим сперва здесь в больницу, в центральную. Там чуть более контингент, там реанимация хорошая. Там. У нас и реанимационное отделение есть, все есть. Но тем не менее, чтобы лучше оказать медицинскую помощь, мы приняли решение все-таки таких тяжелых пациентов отправлять туда, в городскую. И если там не справляются, мы дальше отправляем в Мелитополь. Вот, и оттуда уже идет распределение дальше. Если экстренное какое-то, имеем возможность вызывать вертолет, на вертолете отправляют туда дальше по этапу. Так что вот так, работа организована, все нормально, специалистов хватает. Есть два анестезиолога у нас, травматолог есть в штате, хирурги, терапевты, все нормально. Палаты хватает, помещений есть. Снабжение есть. Солкын бізікілер үшін деген көптің етекшісі Асхат Айсандыровқа естеліклі медальді сауғаладылар. От лица Коммунистической партии Карачаево-Черкесской Республики, лично Кемала Бытаева, хотим поздравить, памятной медалью наградить руководителя группы «За наших». Спасибо за помощь. Спасибо всем большое. Для меня это очень приятно. Самая высшая награда в моей жизни. Мы будем все время помогать вам. Спасибо всем большое. Бізім юрттың елшілері СВО еріне Қараша Шеркеш Республикадың байрағын алып бардылар. Оны сол оқ госпитальдің төвесіне беріктілер. Соң әскершілер республиканың яшаушыларына өз разылықларын білдірмей сүйділер. Ваше тепло, заботу и поддержку. Только так мы сможем добиться больших успехов на фронте. Сегодня мы получили гуманитарный автомобиль,
который позволит нам более оперативно выдвигаться в зону боевых действий, оказывать медицинскую помощь и эвакуировать наших раненых товарищей. Большое спасибо. Вместе мы победим. Отдельное спасибо ребятам, которые нам привозят гуманитарную поддержку. Мы это ценим, мы это принимаем во благо, потому что вы помогаете именно моральному духу. Спасибо вам большое за это. Сегодня мы получили воду, машину. Самое главное – это тот самый автомобиль. Спасибо большое, теперь мы будем намного быстрее. Мы приехали в Запорожскую область, а именно в город Бердянск. Привезли гуманитарную помощь, передали автомобиль Ниву военным врачам, а именно Урусову Марату. В виде гуманитарной помощи у нас еще была еда, вода для наших бойцов и также и для больных. Мы свою боевую задачу выполнили, также будем продолжать заниматься гуманитарной помощью. У нас еще есть в списках автомобиль УАЗик, который мы в ближайшее время будем объявлять сбор для других врачей Херсонской области. Отдельная благодарность коллективу ГТРК Карачаево-Черкесской Республики, что поддержали нас, что приехали, сняли вот это видео, то, что мы планировали, приехали в такую опасную зону боевых действий. Огромное спасибо тем людям, которые поддержали нас и вместе с нами. Здоровья нашим ребятам, чтобы поскорее закончилась эта война, и чтобы живыми, невредимыми все они вернулись в свои родительские дома. Пусть дома нас ждут, мы все вернемся живыми, здоровыми, к нашим семьям, родным и близким. Здравствуйте, я позывной у меня Дики, родом я с Дагестана, город Кизляр, село Черняевка. Хочу передать привет, большой салам Дагестану, Кавказу. Вместе мы сила до конца. Здоровья нашим родителям, которые за нас переживают. Хочу сказать им, не стоит переживать. Мы в безопасности. У нас все хорошо, у нас все отлично. Хочу передать привет своим родителям, маме и папе, своей сестре. Я вас люблю. Ждите, скоро приеду. Не переживайте, все будет отлично. Алдыға салған ниетлерін толтырып, бізікілер үшін деген көптің ағызалары үйге йолланадылар. Алдыда яңы құлық, УАЗ автокөлігін алуға, ақша амаларын ею, ем кезулі гуманитарлық үйіклерді азырлеу. Әлігі заманда ауыл үйіртларын комплексі өрлендіру федералық тұспарлы программасының қалавында республикамыздың үйіртларында су дүдіклерін яңырту, ем су системасын реконструкциялау бойынша пайдалы құлықлар бажарладылар. Қарашай Шәкеш Республикасының үйіртларында адамдардың яшау сапатлығын өрлендіруге арияқлы есетіледі. Айтпағы республикамызда яңы мектептілер, балылар баулары, спорт комплекслері құрыладылар, еларға тиесілі қарау беріледі, су дүріклері яңыртыладылар. Ауыл үйіртларының комплексілі өрлендіру бойынша федералық тұспарлы программасының қалабында көп болмай Еркен үйірт ауылында орталық су дүріклерін яңыртуға кіріскенілер. Сөрек заманда бұл ауылдың Ленина М. Қырымхан Межева атлы орамларында су дүріклерін яңырту құлықлары еғары белсінлікте бажарылады. Комплексное развитие сельских территорий деп программа бар федеральный. Сол федеральный программаман біз кіргеміз сол программаман ауыстыра тұрсалды. Сау осынлар бізге ярдам еткен, салай районның башысы да, правительствада құлыттан әдемлеріміз де, глава республики де сау осынлар бізге нәді икон ярдам еткенлерді. Ер үстінде адам дегенің ассыз бір неше емада яшамағы болады, а сусыз үш күнді де яшап болмаз. Неге десең, су адамның яшауында тап ауадай болып мәнелі орынды тұтады. Адам өзі де 70%-ке дейін судан түзілген. Сусыз ер дүниеде яшау болмайық. Суғармасаң, өлінді өспейді. Януарда малда сусыз болмайық. Айтайық, су мен қанағатлау сұрауы республикамыздың қалған үйіртларындағындай болып, бір кесек үйлердің бойында Еркен үйірт ауылында да өткір мәселеге айналған еді. Сол затқа су дүдіклерінің ескірулері себеп болатылар. Сұраудың мәнелігін тереңнен аңлап, ауыл басшысы қайратлы ердесіміз Құрманбек Калмыков өз ауылшыларының яшауларын сапатлы етпеге шалысады. Ауыл басшысының бажарататын істеріне көп мақтау сөздерді ерлі яшаушылар да айтадылар. Біздің ауылдың яс басшысы Құрманбек Баймұрзаевич икон есперді ауылға. Сау болсын, бір ару құлықлар барады, міне көресіз қайтып етіліне таған. Су кірістеді, басқа құлықларманда көп шалысады, ауылдың яшауында икон есперді ауылдың яшауына. Ауылдың яшаушыларына икон ярдам етеді, сау болсын. Ауыл муниципал түзілісінің басшысы Құрманбек Калмыковтың беркіткеніше, бас мұрат инфратүзілісті ауылда яшау сапатлығын өрлендіру болады. Сөйтіп, енді де бір айдан
Еркенюрт ауылының яшаушылары сапатлы суман ажетсілен екілер. Асан Найманов, Расул Бердиев, Анастасия Лой, соң хабарлар. Мектеп білімлендіруді үрлендіру федералық проектілердің қалавында республикамыздың ортақ білімлендіру мектеплерінде ремонт етілінеді. Ноғай райында түзілінген Аляқында Асан Найманов хабарлайды. Оқу білім азығы. Білімледім таққа мінір. Білімі болмаған қырда үрер. Білігі иван бірді иғар. Білімі артық. Мыңды иғар деген бұрын ата бабалар. Сол заттың ақиқатлығын яшау юлларында егі сеземіз. Келекте арқаларды білімлі ақылы етіп тәрбиелау үшін қыралымыздың оқу отанларында бәрі оңайлы амалларда түзілетілер. Айтпаға мектеп білімлендіру системаларын үрлендіру федералық проектінің қалыбында республикамыздың Ноғай муниципал районының білімлендіру отанларына капиталдық ремонт құлықлары бардырладылар. Сөйлігі заманда район орталығы Еркіншақар поселогының мектебінің меканына капиталдық ремонт ету белсенді бажарылады. Соның қалыбында меканның есіктері, терезелері, төбесі яңартыладылар. Ішіндегі іргелеріне, емгеріне тиісті қарау беріледі. Ремонт бойында зат айтқым келеді. Икон мүсіреу айтқым келеді. Мен министерство просвещениеден басылайым келеді. Не десең, школа Минпросвет деп айтылған программаман. Бізде икон капиталдық ремонтларға школаларын бек икон есетіледі. Икон мүсіреу она біздің правительствамызға. Неге десең, сөйлегі заманда бек ару капиталдық ремонтлар барады. Біздің кішкей районымызда 6 мектеп бар. 6 мектептің 3 мектебі уже бізде капитальный ремонтқа кірділер. Белгілі өзба керек, мұнан алдын Алибек Уракчиев атлы Әділқал қаулының мектебіне сонда капиталдық ремонт етілген әм оқушыларға білім алудың бәр амалыларда түзілгенлер. Әлігі шақты, Қалмырза Күмуков атлы Иконқал қаулының мектебіне де ремонт құлықлары қайнаулы озадылар. Капиталдық ремонт етуден де басқа, мектептерді яңы алат садақылармен, мүлікпен әм оқу қолданмаларымен әжетсілейділер. Сөзсіз де, сол зат өсіп келе жатырған яс арқаларға берік әм сапатлы білімлерді алуға икон амалларды береді. Адил Халкаулын біз былтыр 1 сентябрьде, 22 жылда біз оны ашып кірдік капитал ремонтта. Сөйлі 1 сентябрьде Икон Халкаулын мектепін шығарамыз біз капиталық ремонттан. Еркен Шахар поселақтың капиталық ремонты мені сөйлі барады. Онында біз сентябрь айына ембірге Қызылтоғайдың школы. Бізде ендіксі келейікте 24 жылға реестрге кірістілген Еркен Халқтың школ мектебінің капиталық ремонты, ем Еркен Юрттың капиталық ремонты. Ем соныма біз оны атқарамыз дегендей сенеміз, тотырамыз со борышымызды. Капиталдық ремонт етілсе школларда бәрі затта ауысады. Ішінде яңы мебель, яңы кітаплар, яңы саулай затта яңыдан келеді бізге. Бек разымыз, сона эмекөміз сүреуімізді білдіреміз. Капиталдық ремонт құлықлары біткен соң, яңы оқу елінде Еркіншақар поселок мектебі өз есіктерін ашып, яны оқушыларды іргелерінде елғып алаяқ. Асан Айманов, Расул Бердиев, Анастасия Лой, соң хабарлар. Тарих ілімлерінің кандидаты белгілі россиялық алимы Нахмет Ерлікапов біздің студиямыздың ие қонағы. Қобандоғайда қайдай тергеулер өтпе мұрады бар екен ақында ол бізге хабарлайды. 2016 жылда біз Мәскеудегі коллегаларымыздан қосылып сынтасылар деп кітапты шығардық. Сөйлеммен ойлаймын, ендігі Қобандоғайлардың сынтасыларын да қарамаға керек деп, тергемеге керек деп, соқылықты да үйретсек екіміз деп. Міне түнеуін ескі өліктерге барып келдім, қарадым. Бек сейірлі, бек көп информация бар. Сол құлықты ендігі баслама деп ойлаймын. Қайтып баслама керек болады екен деп ойлама керек деп ойлаймын. Сол сөйтіп, сол алдыңғы коллегаларымды ендігі тартып, сол құлықты белкі үйір басласақ та әрейді деп ойлаймын. Онан соң мені сөйлігі замандағы исламның ақында да құлықты жүріте беремін мен. Неге десе көп түрленісілер болады. Сөйлі мені қара Ноғайда сіз білесіз, суфизм бек кең яйланады. Мені 1990 жылда елларда еғады суфизм Ноғайларда. Сөйлі бек кең ойайланады. Көбісінші неден Дағыстаннан келеді.
Ну, созатларда, сотурленислерде бек сиирли, бек көп материал йыналады. Вот. Анан соң мене этнограф болсам да біраз негеде кетемін филологияға да. Негеде қазақ ирларды орыс тілге, ноғай қазақ ирларды орыс тілге көшіріп, комментарийлер беріп, ілмілік кепте шо шығарсам екемін деп тойлаймын. Вот. Сөлі не қара кепте көшіргемін, ама оны біраз кепке келтіріп, комментарийлер жазып, сөйтіп шығарма әзірлеме деп ойлаймын. Вот. Көп құлық етілмей керек, оған да заманды табу керек, қашы неше, неге десе, сіз өзіңіз білесіз, мен гемада құлық етемін, анда да олар беретін құлықтарды. Бұйылдың тамбыз айында Дондағы Ростов қаласында Жакей халқылар ары класылы ұста Анвар Зикашевтың естелігіне ат шабыслар озғарылдылар. Сосы базласуларда үш ясыларына дейінгім мүнеліне таған таза қанлы атлар қатнасқандылар. Болымлы бауырдасымыздың сыйына ат шабыслар озғару игі әдетке айланған. Анварағай айлық ярқын тарихлық елді өткен. Оның жакейлік дебюті ұзақтағы 1948 елда Дондағы Ростов қаласында ұзған. 1951 елда Анвар Зикашев ездок деген йоғары атқа тиесілі болған Емпетигорск қаласының ипподромында араб тұқымлы корректор атымын 12 дербиінің біріншісін еңген. 1953 елда Анвар Эржепаевич екінші Ставрополь ат заводына құлыққа көшкен. Өкінішке 1954 елда Солық ат заводы ябылған М. Анвар Зикашев Дондағы Ростов қаласына құлыққа көшкен. Мында бір ел ісілеген соң, яң құрылай атырған лаба ат заводына кеткен. Аскерден қайтқан соң Львов қаласына құлыққа кеткен, 1990 елді Анвар Зикашев тренерлік ісін бітірген болса да, жакейлік ісімен байланысын бірде үзбеген, ол дайым да ат шабысларда қатынасып тұрған. Соңы еңуін 1996 елді 66 ясында тапқан. Қысқасынан айтқанда, СССР-дің бален шекере чемпионы болып танылған. Россияның ат шабу элитасының ярқын елшісі Анвар Зикашев 2009 жылда дүниядан кеткен ем туып өскен қанғыла ұлын. Қайтады мұнияқтан 150 мың араплар, өтік араплармен келген. Соның ішінде Ноғайдың екі полқы болған, Ноғайский два полқа. Олар түкі еткенер Парижға, первый кіргеннер, Кабардинский атларман ноғайлар. Несіз кабардинский дейміз, о ноғай породы. Бізім ноғай еткеннеге. Ол тек ноғайлардың егіт болған үшін ту, атларды егіт болған сонда, өнөсілі атлар болған. Ең алын бізім ауылдан шыққан тұтар үші шаван деп. Бек ару знаменитый жакей болған, еще царский время. Оны сумыны при советской власти бізде Шауев мысалы деп болды. Оның ұлы болды. Оны соң менің ұлым, Эдиков Алик. Менің жекелерім көрсін үшін бұлай да жоқ. Менің ученіктерім. Сені Шауиевтің ұлда кеткен өзі жоқ. Олар Славакияда шабарлар. Көрсі бір, 7-8 жекей бұлай ауылдан шыққан болды. Менің Алайыстер тренерім бар еді. Біз мұндан кеттік Ставропольский конзаводқа. Қолқатысы. Бір документі ек, не де ек, шеге қызды алды. Так, о, 1948 год. Яман еллар. Кердік. 13 мартта шеге бір қарда еуған еуады. Біз 13 мартта қолқатыстык, 14-ді қолқа шыққамыз. Сондай баран, менім аяғымды етік, бір стан, бір көйлік, бір жекетке бастау шеге қатқыс басында. Сондай суық. Соғын қолын сұттым. Мен сүтлейіне де бір байталға мүмістілеп, ол байталаға шоқ кетті, мен жықты. Сонда мен тұры нұрым азарлайды. Мен ұлышы Нюскада отырттырмын, сен отырп шекілдіп, Нюскада бір невальный қызыңыз бар еді. Сондай заманда бар еді. Қысқасынан айтсақ, Анвар Зикашев өз өмірін ат белінде өткен адем.
Бүгінлерде ол біздің арамызда жоқ болса да, оның аты бажарған істері адамдардың естерінде жасайды. Эркенюрт орта мектебінде орналасқан музейде Ноғай әдебиятының классиклеріне, жазушыларына, олардың яратушылығына, әм яшау жолына бағысланған икон мүйіс бар. Хабарлайды орта мектептің оқытушысы Фатима Курманакаева. Мұнда болған затлар Сүйін Имамалич Қапаевтың өз затлары. Біз байда оның қолынан жазған, қолын ұстаған қалемін көреміз, оның тептерін көреміз. Төменде кітаплары да бар ше. Оның қолына салған сәті. Сол затларды музейге деп оның ұлы Иса Қапаев алып келді. О заманда біздің музейіміз коридордың бір шетінде еді. Соңында мына музейді құрған, мына кабинетте музей ашқан заманда бір отдельно неге салақ деп созатыларды міне былайға орнастырып салдық аше. Балалар келсе де мында біз оны хабарлаймыз. Сол қалемді қолына алып Сүйін Имамалич Қапаев өзінің еңді белгілі, еңді Яңларда Дагестан Республикасының Ноғай районының Сыраждин Батыров атлы балалар саният мектебінің театрлық бөлігі өз етімсілерімен қуандырды. Ол Махачкалада язушы, дегенлі язушы Расул Гамзатовтың 100 елығына бағысланған театральная мозаика деп аталынған республикалық конкурсында қатынасып, бірінші дәрежелі дипломды алып қайтқан. Театр ол яшау. Деп белсөді Дагестан Республикасының Ноғай районының Сыраждин Батыров атлы балалар саният мектебінің театралық бөлігінің оқытушысы Абдухамид Жанибеков атлы мектебінің театралық кружоуының жетекшісі Марина Курганова Атуова. Марина Юнусовна көплеген йыллардың бойында балаларды әлемет саният дүниесімен айқастырып келе жатыр. Қысқа айтқанда өзі республикамыздың Ноғай муниципал районының Эркінюрт ауылынан. Күндіз майданда істеген, кеште ауылдың мәдениет үйінде халық театрында ойнаған. Туып өскен ауылының ортақ білімдендіру мектебін бітірген соң, мұратының қанаттары өнершілікке ұмтылысы яз қызды Краснолардың өкіметтік культура институтына келгендер. Жоғары оқу отанын құтылып, қолына режиссердің кәсіптік дипломын алған. Яслығының шешеке атқан шағында бақтысын Дагестан Республикасының Ноғай районының орталығы Теректі мектеп ауылына Мұрат деген жігіт яспан біріктіріп, шөлгі киюге шыққан. Ең көп йыллардың бойында сайлаған кеспісі бойынша белсенді әрекетлейді. Ең алдымен іс-әрекетін шүмлелік ауыл мәдениет үйінің басшысы кепті басылған. Сонымен біргесіне район орталық мәдениет үйінде хореографиялық кружогын да жүргізген. Алесо йылларда белгілі хореограф, фольклоршы һәм суретші Сыраждин Батыров башлаған Айланай хореографиялық ансамблінің бірінші күбінде биеген. 1988 жылда Марина Курганова да Теректі мектеп ауылындағы Сыраждин Батыров атлы балалар саният мектебінің театралық бөлігіне құлыққа шақырғандар. Құлыққа бет беруі халқына янаулығы арқылы тек іс жолдастары арасында туып, Саулай Ноғай районында сый үрметті жолыққан. Яңларда Марина Курганова Туывадың жетекшілігімен театралық бөлігі Махачкалада зегенді жазушы Расул Гамзатовтың 100 жылдығына бағысланып, театралық мозаика деп аталған республикалық конкурсында қатынасып, барғылып бірінші дәрежелі дипломды алған. Міне биыл 35 жыл болады мен құлық етіп келе жатырғаным музыкальный школда преподаватель театрального отделения. И по совместительству мен құлық етемін школда общеобразовательной школы, руководителем театрального кружка. Ну, за это мем кулуым бек ярайды. Балалар мен кулуы үшін өзінің ясын тамытасын. Біз балалар мен, менде балалар разны возрастной. Бірінші класстан басылап, ну, почти до 11 класса сол балаларыма мен кулуы өтемен. Мені авай әкелді музыкальный школыға и жүргітті театральныға. Мен 4 ел жүремін театральныға, ем маға ярайды. Марина Юнусовнадың қайратлығы мен Ноғай районының балалары өнершілік дүниесімен жуық танысып келеділер. Сахнада театр арқалы яшауды суретлейді. Қысқаяқлы театралық бөлігін башылайты алы 35 ел болады. Әлбетте сол қадыр йыллардың ішінде кружоктың жас артистлері район республикалық өлшемдерінде бәленше конкурсларда ем фестивальдерде қатынасып барғылы орынларды аладылар. 2011 жылда Марина Курганова Дагестан Республикасының методикалық орталығының рекомендациясымен келісті. Россияның ел оқытушысы сол россиялық конкурсында оташылық еткен, ем оның әзірлеген құлықларына Россияның мәдениет министерствасы жоғары белгіді берген. Оның оқушысы Валерия Курбанова да ақыллы балалар сол россиялық конкурсқа қатынасып грантты ұтқан.
Біз разны постановкалар саламыз. Сказкалар да саламыз, сынкалар да саламыз, ноғайша да саламыз, орша да саламыз. Исценировка стихотворения да нетеміз. В общем, какая тема актуальна, со тема да біз көрсетеміз. Міне яңларда біз конкурста болдық. 100 йыл Расул Гамзатовқа. О конкурсқа мен екі номинация әзірледім балаларды. Ну, екі номинацияда Аллаға шүкір бірінші ер алдылар. Онадан алдын біз мында не Ногайский фольклорный фестиваль болды. Сонда неттік, онда да бірінші ер алдық. 2013 жылда Марина Курганова яс актерларымен бірге театралық мозаика республикалық конкурсына қатынасып, үшінші дәрежелі дипломды алған. Солық елді оқытушының жоғары категориясында алған. Марина Курганованың емгес актерлардың ақынды Сразин Батыров атлы балалар санят мектебінің башысы да икон мақтау сөздерді айтады. Біз болсақ Марина Юнусовнады, яс өнершілерінің кетімістеріме құтылаймыз, ем алдыда енді де сондай көп жоғары үстінліктеріме қуандырып тұрғанларын сағынамыз. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру мен сізбен амандасамын, яқшылықпен қалыңыз.